Маңғыстауда өндірілетін тауық жұмыртқасы тұрғындар үшін қауіпсіз. Өйткені құрамынан улы элементтер табылған құс өнімі сатылымда жоқ. Бұл туралы қатерлі жұмыртқа құрамын зерттеген тәуелсіз экологтар мәлімдеді. Осы мәселеге қатысты алып қашпа әңгімелер әлеуметтік желде есіп кеткен еді. Сынамалар Шетпе, Таушық және Басқұдық елді мекендерінен алынған. Бар қиындық тұрғындардың тұрмыстық қалдықтарды аулада өртеуінен. Салдарынан жерге төгілген химия аралас өсімдікті ұйқысы жейді. Осыдан жұмыртқа сапасы бұзылады. Бұл пікірге жергілікті ветеринар мамандар да қосылды. Маңғыстауға тауық жұмыртқасы көршілес өңірлерден тасымалданады. Ақтауға жеткен тауардың құжаты тексерілген соң дүкендерге тарайды. Мы воспользовались своим конституционным правом как общественная организация. Біз ата заңда жазылған қоғамдық ұйым құқығы негізінде әрекет етеміз. Үй жұмыртқасынан улы элементтердің табылуы тұрғындардың аула күтімінен немқұрайлы қарауынан. Бұл мәселе осыған дейін көтерілген түйесіне де қатысты. Зерттеулер нәтижесін көпшілік талқысына салып, шешу жолдарын мемлекеттік органдармен бірлесе қабылдаймыз. Жұмыртқаның көпшілігі бізді сырттан тасымалдаған. Негізінен Ресейдің Орынбор облысынан келеді. Шикі үйлердегі бесалты тауық ол бүткіл рынокқа қауіп төндірмейді. Себебі базарларға жаппай саттыққа келіп жатқан жұмыртқалар бізде түгел тексеріліп тұр.